Инсаниялықтың ең ағла пазилеті есапланған қайырлы істер бір-біреуге жәрдем қолын созу халқымыздың қанына сіңген пазилетлерден саналады. Міне осындай игілікті іске бас болған Вақф қайырқомлық жәмийетлік фонды тарапынан шөлкемдестірілген қайырқомлық ләжі шеңберінде Нөкс қаласындағы байтерек мәкан бұқаралар жиыны аймағындағы жәрдемге мүтәж шаңырақтардың жағдайларынан хабар алынды. Құрметті жұртбасшымыздың бастамасы менен бүткіл мемлекетіміз бойлап көмек һәм сахауат әләжләре әмелге асырылмақта. Әлбетте біз имам хатиплерім бұл шақырыққа ләббәй деп жәрдем беріп, құрметті жұртбасшымыздың бастамасы менен ашылған Вақф қайыр жәмәғат фондының жәрдемінде қаламыздағы кем тәмінленген инсанларға, майыпылығы бар инсанларға имкәният дәрежесінде қайыр-сахауатлық істерін істеп отырбыз. Әлбетте бұл істердің нәтижесінде міне осы инсанлардың халынан хабар алулық нәтижесінде о инсанлардың көңілі қош болмақта. Дінімізде де нәпіл ибадатлардан дінімізде әлбетте бір адамға жәрдем берулік ұлы сауаплы іс. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қайсы бір адам өзінің достының, бірадарының хәжетін піткерулік, мүтәждігін піткерулік жолында жүрулігі менің мына мешітімде этикаф отырулықтан жақсырақ, сүйіклірақ деп айтқан. Демек адам қолынан келгенше атрафындағы инсанларға жәрдем беретін болса, әлбетте бұл Аллаһ тәбарака тааалаға бір сүйікті іс болып есептеледі екен. Міне осы хайырлы ілажларды әмелге асырулықтың негізгі мақсаты һәм Аллаһ тәбарака тааала міне осындай халқымызды, отанымызды һәр түрлі бәлә-афатлардан сақлаулық үшін қылынып отырған ілажлар болып есептеледі. Аллаһ тааала бүткіл инсанияты сол қатары отанымызды самави арзи бәлә-афатлардан өзі хифзи химаясында асырасын. Әлбетте инсанның инсанға болған мехрі һәм қайырқомлығы нәтижесінде жәмиетімізде айрықша ітбарға мүтәж болған, сондай-ақ бағушысын жоғалтқан шаңырақларға қаратылып отырған қамқорлықтан бұқараларының да кеулілері толып өздерінің міннеттаршылық сезімдерін жасырмады. Президентіміз басшылығында осындай жәрдемге мұқтаж адамдарға ітбар қаратып жатқандарына рахмет. Күйеуім өлгеніне де 2 жыл болды. Сол күйеуім өлгеннен кейін балам белый кроп кеселімен ауырып қалды. Оны емдеттік, әйтеуір мына 17-ші мәкан бұқаралар жиыны қауендерлік жағынан көп жәрдемдер етті, рахмет. Вақф қорынан азық-ауқат өнімдерін әкеліп беріп жатыр, қызметкерлері Алладан қайтсын. Жаңа жыл байрамы мүнәсібетімен Вақф қайырқомлық жәмиетлік фонды тарапынан республикамыздағы 4000-нан астам кем тәмінленген өзгенің жәрдеміне мүтәж шаңырақтарға қайыр-сахауат ләжі шөлкеместірілді. Әрбір махалледегі темір дәптер тізіміне кірген шаңырақтарға 500 мың сом мөлшеріндегі 11 түрдегі азық-ауқат өнімдері тарқатылды. Жаңа жыл байрамы алдынан өткеріліп отырған қайырқомлық ләжі пайтақтымыздағы науқанбақ мақам бұқаралары жиынында да болды. Бұл аймақта 19 шаңырақ темір дәптер есабында тұрады. Өзгенің жәрдеміне мүтәж, әрбір шаңыраққа тарқатылып жатқан қайырқомлық ләжләрі оларға аз да болса демеу болып байрамда кеулілерін көтеруге қаратылған. Қызымда күйеу баламнан қайтыс болып қалып, мына 2 баламды қауенерлікке алып, мен со өз перзентімде қылып оларды асырап жатқанымда мемлекетіміздің біздерді ітбарға алып, шекте қалдырмай, әмме байрамдарда біздерді қамқорлық еткен. Міндеттерімен рахмет со, қатарынан кем қылмай осы балалар өніп өсіп, әйтеуір халыққа, елге бір қызмет ететіндей перзент болуына тілектеспін. Осы аймақ тұрғыны Гүлзада Есімбетова әкесіз 2 перзентін өсіріп отырған денсаулығы төмен хаял. Ол қазіргі күнде 2 қызы мен інісінің үйінде тұрады. Күтпегенде сондай еліміз басшысы тарапынан азық-ауқат өнімлерін әкеп беріп жатыр. Міне осындай темір дәптерде тұрған шаңырақ едім. Сол себеп осы еліміз басшылығында сол есапқа алып отырған қуанышлымын. Бұл елімізде әрбір инсан қадірлі екенін көрсетеді. Қалай өткереміз, байрам қалай болады деп отырмын. Рахмет. Елімізді жасап отырған әрбір инсан мемлекет ітібарынан шетте емес. Жәрдемге мүтәж, кем тәмінленген шаңырақтарды қоллап-қуатлау негізіндегі ләжлар болса, әсіресе байрам сәнелерінде айрықша көзге тасталады. Мемлекетіміз басшысының басламасы менен жаңа жыл байрамында міне осындай шаңырақтарды материаллық жақтан қоллап-қуатлауда шөлкемдестірілген қайырқомлық жәрдемдер Бозатау районындағы 50 шаңыраққа берілді. Кейін жәмиетшілік уәкілдері шаңырақтарда болып, олардың хал жағдайларынан хабар алды. Олар менен жақыннан сәубетте болды. Байрамды жақсы күтіп
күтіп алуда жақсы тілеклерін білдіріп, азғауқат өнімлерін тарқатты. Жасырарлығы жоқ, биылғы жыл бүткіл дүния жүзі үшін сынаулы келді. Лекін еліміз басшысының алып барған әділ саясаты, халықтың сенімі бұндай күллерді артта қалдырды. Қайыр-сақауатлық әмелілері менен инсаниялық пазилетлер әр қашанғыдан да жоғары түсалды. Вақф қайырқомлық фонды тарапынан көрсетіліп отырған қайырқомлық ләжі болса, хақиқатында да бүгінгідей сынаулы күллерде инсанлардың бір-біреуге болған мехрін еледе толып тастырады. Мемлекетіміз басшысы тарапынан қайыр-сақауатлық жәрдемдері беріліп жатыр. Президентімізге үлкен миннеттаршылығымызды білдіреміз. Міне жаңа жыл қарсаңында әмеге жаңа жыл құтлы болсын. Қайсы бір инсанның басына қиыншылық түскенде, қандай да бір қиыншылық жағдайларға түсіп қалса, оған жәрдем беру бұл халқымыздың өзіне тән милли діни қадіретлерінен болып саналады. Өйткені халқымыз әзелден инсанларға жақсылық ету, олардың кеуінін көтеру, мүсибет жеткен инсанға жәрдем беру дініміздің талабы һәм үлкен сауаплы әмелдер екендігін жүдә жақсы біледі. Мақсатымыз бүгінгі сынаулы күндерде жәрдемге мүтәж шараларды һәр тарапымен қоллап-қуатлау, солай етіп бүгінгі уақытша қиыншылықтардан біргелікте ауызбіршілікпенен шығысудан ибарат. Бір-біреуге болған ғамқорлық әр қандай қиыншылықты мардана жеңіп шығуға тикар болады. Себебі әр қандай шариаттағы азғана әтібар қоллап-қуатлаулар қалқымыздың кеулерін көтеріп, бір-біреуге болған мехір мүрубетті, инсаниялық пазилеттерді жәмлестіреді.